Қарағанды облысының Балқаш қаласында мүгедек балалар мен жастарға арналған дамыту және әлеуметтік бейімдеу орталығының жаңа ғимарат ашылды. Бұл нысанды үлкен жүрек қоғамдық бірлестігіне демеушілер сыйға тартты. Осайша бұған дейін аядай пәтерде жұмыс істеп келген орталықтың жұмысы енді жақсармақ. Руслан Нұрланұлының репортажы. Үлкен жүрек қоғамдық бірлестігі 2009 жылы құрылған. Мекеме ұжымы 4 бөлмелі пәтерде орналасқандықтан күніне тек 15 адам ғана қабылдай алатын. Енді міне демеушілер 35 миллион теңгеден астам қаржы бөліп, қаладағы бос тұрған ғимараттардың бірін жөндеп берді. Соның арқасында келушілер қатары артпақ. Балаларды сауықтыруға, олардың психикалық, эмоциялық жағдайын жақсартуға барлық жағдайлар жасалған. Бұл жерде жақсы мамандар еңбек етеді. Мүмкіншілігі шектеулі балаларға арналған көңілдерін білдіріп, бізге ата-аналарға сондай үлкен сыйлық жасады. Біздің ата-ана ретіндегі алғысымыз шексіз. Орталық осы уақытқа дейін қаладағы жүйке жүйесі ауыратын тірек қимыл аппараты зақымданған және басқа да кемістігі бар жүздеген балалар мен жастарға әлеуметтік оңалту қызметін көрсеткен. Науқастардың 60-қа жуығының денсаулығы түбегейлі жақсарған. Айталық қимылсыз жандар жүріп, сөйлей алмайтындардың тілі шыққан. Заманауи үлгіде жабдықталған әрі кең ғимарат оңалту, әлеуметтік мәдени, спорттық сабақтарды кешенді түрде жүргізуге қызмет сапасын арттыруға жол ашып отыр. Барлық талапқа сай ғимарат. Мұнда бірде бір табалдырық жоқ. Барлығы пандус түрінде жасалған. Есіктері кең, жұмыс бөлмелері үлкен. Түрлі ем-дом кабинеттері ашылды. Қажет жабдықтың барлығы бар. Ауламыз да кең. Бұл жазғытұрым далада дәрістер өткізуге, шараларды ұйымдастыруға қолайлы. Айта кету керек, орталық ұжымына осындай сый жасаған демеушілер рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қаланы көркейтуге ерекше атсалысып келеді. Бұған дейін мәдениет сарайының аумағы мен Қоңырат шағын ауданында балаларға арналған спорттық жаттығу алаңдарын салып берген болатын. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.